Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Көп адамдар видеомен жауап беріңізші комментарийларға. Бізде де осындай сұрақтар бар деген соң сіздерге видеомен жауап беруді шештім. Сонымен қатар менің YouTube каналымда өте көп видеолар бар. Қараңыздар, жөтел, яғни жөтелдің өзінің түрлері болады, құрғақ және ылғалды жөтел. Сонымен қатар баланың жасына қараймыз. Және жөтел, жөтелдің қаншалықты созылып жатқанына қарауымыз керек. Және неше күн болды, я? Сосын жөтелдің өзінің характеристикасы болады. Сонымен қатар, егер жөтел мысалы жедел респираторлы вирусты инфекциядан кейін қалды ма, немесе бір жануармен ойнағаннан кейін, немесе үйге бір өсімдік алып келгеннен кейін да оның өзінің түрін анықтауымыз керек. Бұл жөтел белгілі бір инфекциядан кейін болды ма, аллергиялық жөтел ма, соның біз түрін бірінші анықтап алуымыз керек. Қараңыздар, жөтелдің мысалы балаларда көбінесе жедел респираторлы вирусты инфекциядан кейін ұзақ уақыт қалатын жөтел болады. Оның өзі құрғақ және ылғалды деп бөлінеді. Сонымен қатар осы жөтел кезінде балаларда егер бала активті ойнап, тамағын ішіп жүр, бірақ жөтеліп жүрген болса, көбінесе мына балалардың қабырғаны, диафрагма, бұлшық еттері әлсіз болады да, мына қақырықты шығара алмайды. Яғни қақырып, жөтеліп, қақырып шығара алмайды. Сондықтан біз балаға көмектесеміз. Балаға қалай көмектесеміз? Бірінші балаға көп мөлшерде су береміз. Егер қақырық қатып қалған болса, біз оны жібітуіміз керек. Оны қалай жібітеміз? Бірінші жолы балаға көп мөлшерде су беру. Сонымен қатар екінші жолы үйдің ауасын қарау. Үй ылғалды болу керек. Және ауасы құрғақ болмау керек. Ол екінші жолы. Және үшінші жолы балаға, яғни бала қалыпты, ешқандай активті, ойнап, күліп, тамақ ішіп жүрсе, балаға ингаляция жасауға болады. Ингаляция жасағаннан кейін біз дренажды, өкпеде дренажды массаж жасаймыз. Менің YouTube каналыма жазылып кетіңіздер, жоғарыда профильда ссылка тұр. Және дренажды массаж, баланың өкпесіне дренажды массаж қалай жасау керек, осы туралы видео шығаратын боламын. Сонымен қатар, үлкен адамдардағы, яғни болатын жөтел. Ол кезде де біз қарауымыз керек, бұл инфекциядан кейін болды ма, бір ауырғаннан кейін температура болды ма, да, қызбамен. Сонымен қатар, аллергиялық па, соны қараймыз. Егер бір белгілі бір вирус инфекциядан кейін болса, егер 14 күннен асқан болса, өкпеңізді рентгенге түсіріп, пульмонолог, фтизиатр дәрігерлерді өтуіңіз керек. Ол өте маңызды, себебі туберкулезді біз, яғни тексеруіміз керек.